Сәлем, достар! Қалайсыңдар? Нұрали, қалайсың? Сәлем, достар, десей. Сәлем, достар! Біз бүгін видеоға Нұрханды қостық. Нұрхан мынаны бізге ашып бер деп жатыр. Ашсақ, бірақ қазір мына міне, ашамыз, ашамыз. Міне, міне, аш дейді, мынаны аш дейді бұл бала. Жаным менің, құшақаным менің. Мынаны аш деп жатыр. Қазір бәрін шашады, апар. Ол шашып, шашып, бетіне қарап отырады осылай. Вау, күшті ма, Нұрхан? Ай, күшті, күштісің ай. Жаным менің, ағасы ойнатып жатыр, иә? Ойнатып жатсың ба ініңді? Нұрәли інісін ойнатып отыр, иә? М, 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 м. Мә, мама ше, бөпелерді еркелетіп жатыр. Мен де сөйтіп бөпе болсам ғой. Туй. Мә, бөпе болғанша не істейсің? Үлкен болып жүре бермейсің ба? Жүр, жүр, ұйқым келіп кетті мен. Жүр, екеуміз бірге ұйықтайықшы. Жарайды. Мына екеуі шынымен ұйықтап қалған ба? Раяна, ойлана, екеуі отырып ұйықтап қалған емес. Раяна, тұрыңдар, неғып ұйықтап жатсыңдар? Төсектеріңе жатыңдаршы, тұр. Ойбай, мына сос күйін батқан емес. Ей, ну Сос күйін баған ба? Ей, мам, тоқта. А? Бір бәле айтайын ба? Бұл бағана сіз бөпеле ана екеуін еркелетіп жатырсыз ғой. Сол кезде, мә, мен де бөпе болсам екен деген бұл. Кім, Альфия ма? Иә. Қойшы енді, бөпе боламын десе, бөпе болып қалмаған шығар. Альфия, тұрғызшы. Альфия. Альфия, Альфия емес па, не? Өле, Нұрхан болып жүр ғой мынау. Қой. Ой, соскасы бар ай, қашан сабаған аузынан? Е, шынымен Нұрхан болып қалдың ба сен? Ойбай. Же, ма. Енді бұны қалай Альфия қыламыз? Ол бірінші күн сабаққа бару керек. Бұны қалай біз кім қыламыз? Нұр Альфия қыламыз. А? Альфия өтірік істеп жатыр бұл Альфия. Өтірік істеп жатыр. Өтірік істеп жатқан шығар. Сондай, иә. Сондай. Қалай ол? Қалай ол? Ұрма, ұрма, ұрма. Жаным, жаным, ұрма. Ей, ойбай. Біз бұл саған бөпемен. Мынау шынымен бөпе болып қалған ба сонда? Жүргізші, тұр деші, жүргізші. Жүр. Жүр. Ой, еңбектеп жатыр. Альфия, тұр деймін. Ей, біздің Нұрхан жүре Альфия. алады, мынау жүре алмайды. Вообще кішкентай ма бұл, бөпе ма? Ке, жат аяғыма, жата ғой, ке, ке, жата ғой, жата ғой. Жаным, бөпе болып қалған ба бұл сонда? Оля, бұны қалай орнына келтіреміз? А? Әпе ма, әпше ма? Әпше ма? Әпше ма? Жинанан. Бүйтіп. Сал ішіне, сал, ойыншықтар, Жина, сал. Ей, ойлана. Жина, Альфичан, Жина, Альфия деймін ба, Нұрхан деймін ба мен бұны сонда? А? Нұрхан дей бердім. Нұрәли? Нұрхан. Нұрхан деймін ба, Альфия деймін ба? Альфия деймін Ей, ба? міне Нұрхан. Кән? Біз неде, екі бөпе жүр ма? Соскаларын қара екеуінің. Жіберші, жіберші. Соскаларын. Екеуінің соскаларын қара. Сонымен кім бөпе? Альфия бөпе. Сені итеріп жатыр ғой Нұрәли. Бөпе. Нұрхан шайып. Білмеймін. Еңбектеп жүрсе, значит, бұл бірде болса. Ол еңбектеп жүр, 7-8 ай ма, сондай. Бұл жетті ғой. Бер, бер соскасын, жылап жатыр. Мә, екі бөпені қарау бізге. Өлә, достар. Мама, сенен. Бер, жылатпа. Жылатпа, соскасын бер. Ей, бер. Соскасын бер, жылатпа. Өләм. Нұрәли де еңбектеп кетті ғой. Қайтадан ұйықтату керек па, не, орнына келтіру үшін? Сос қайтадан ұйықтатсақ, сосын орнына барады қайта. Үлкен болады. Өлә, мынау шынымен ба? Біз бұны орнына ұйықтатса, точно келе ма орнына? Сөйтетін. Кәне, ұйықтатып көрші, ұйықтатып көрші. Альфия, кел, жата қойшы, Альфия, жата қойшы. Жата қойшы. Мам, мына жаққа Жата қойшы. ұйықтатайық та. Орнына келмесе ше? Ұйықтап қойшы. Ох, пш. Орнына келмесе ше? Не істейміз орнына келмесе? Мынаны жүрсің, қара. Бұл вообще түк түсініп жатқан жоқ. Бұған бәрібір. Бұл менімен ойнайтын бөпе керек болды үйге деп жатқан шығар. Нұрәлиге де бәрібір. Түсінбей жатқан шығар бұл, екі бөпе болып кетті ма үйге, не болып кетті деп. Ей, бер соскасын. Е, мынау ұйықтаса да келмейді орнына, тұршы. Папамызға айтамыз ба, не қыламыз? А? Папаға айтайық. Мынандай екеуі түрі бірдей бөпе ғой, мынау. Егіз бөпе ау деймін. Бұл өзінің соскасы бар ғой мына жақта. Мә. Бірақ мама жылай береді екен бірақ. Жылай береді ме екен? Иә. Вообще жылауық бөпе болып кете ма сонда? Жылауық болмай ақ қойсыншы. Білмеймін. Ма, ренжіме, жыламайды. Альпиш, Альфия дейміз ба, Нұрхан дейміз ба? Білмеймін. Альфия? Е, Альфия дейді екенбіз ғой, қарап жатыр. Альпичон. Қарай. Нұрхан, Нұрхан. Ой, сал, жинаңдар. Жинаңдар. Жина, мынаған салыңдар, жина. Ойна, жина. Салыңдар. Ой, молодец. Ой. Бұл бағана не үшін бөпе болғысы келді? Мен еркелеткен үшін ба? Иә, сіз Жаным. мына екеуін еркелеттіңіз ғой, сосын мә, мен де бөпе болайыншы деді. Еркелетейін ба енді? А, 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 мама сенің күні ма? Күні, күні, күні ма? О, кәдімгі Еркелеп жатыр ғой. Бөпе болып қалды ғой, бөпе. Бұны енді сабаққа бару керек қой, бұны қайтадан орнына келтіру керек қой. Мен де бөпе болайын. Бірдеңе қылып ұйықтайтамыз ба? Иә. Жастық алып келші, аяғыма салып тербетейін. Жастық па? Иә, жастық әкелші, Мен аяғыма де салып бөпе тербетейін. болайын. Қой, бәрің бөпе болып кетесің ба? Сен де бөпе болғың келіп жатыр ма? Сосын сонда бәрің бөпе болып кетесіңдер ма? Анан қара, екі бөпе и так. Мә, егіз бөпелер. Осындай бола ма, не? Мына жастыққа жатқызайын, ұйықтатайын. Сөйтіп орнына келтірейін қайтадан. Кел. Бұл Кел, бағана оғлым, кел, кел, жаңа кел, ұйықтады ғой. Ке, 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 Альфия, ке, ке, ке. Қашып жүр, ұйықтамайын дейді. Ке, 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 ке. Кел, аға, көтерме, көтерме, құлайды, құлатасың. Сөйтсе, бұяққа Нұрхан жатайын деп жатыр. Сөйтсе, бұяққа Нұрхан жатайын деп жатыр екен. Кел, жат. Кел, жат. Кел, жата ғой. Жата ғой. Жата ғой. Альпишон. Міне, бөпемізді ұйықтатып жатырмыз. Мен де бөпе. Әлі, әлі, шш, ұйықтаймыз, ұйықтаймыз, ұйықтаймыз. Жата ғой. Әлі, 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 Мама видео. әлі, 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 ай, соскасын алып қойсақ, қайтадан Альфия болатын шығар. Әлі, әлі, әлі. А, шамал ұйықтап кетсін, иә. Әлі, Шамал әлі, ұйықтасын. әлі, әлі, әлі. Ай, ұйықтап қалды, қатты ұйықтап қалды. Соскасын алайық енді, қайтадан Альфия болады сосын. Кән. Альфия болады қазір қайтадан. Альфия? Альфия? Ей, мама, сен алдында не үшін жатырмын? Өлә, Альфия, сен Нұрхан боламын деп бөпе болып кеттің ба? Қойшы. Или маған пранк жасадың ба? Жоқ. Шынымен бөпе болып кеттің ба? Ой. Ужас. Қойшы, екі бөпе болған қиындау екен, Альфия. Несін? Альфия. Сен мына сосканы емдің да жаңа. Сөйтіп, мә, емші. Ойбай, бөпе болып кеттің ғой. Мәссаған, оф, Альфия болғанына шүкір. Сен ана аяқта жаттың да, бөпе болып кеткенсің ғой. Қойшы. Қойшы, қайтадан орнына келгеніне шүкір, қыздар. Соған қуанайық, иә. Понедельник күні өзі сабаққа баратын болды. Бөпе О. болып басса, ұят қой. Уф, иә, шүкір, орнына келгеніне шүкір. Сонымен біздің Біздің фильм видеомыз Мини-фильм ұнаса, мини фильм, иә. Иә. Лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Всем пока!